Elimizin solüstügündögü Şalakın ауданда жүздөгөн адам ломбардка өткөзгөн алтын буюмдарын ала алмай тентиреп жүр. Өйткөнү багала шекелерин кепилдикке алып уакытча акча беретин орун жарты жыл бурун жабылып калган. Каражат кажет кезде бар алтынын кепилдикке берип акча алган тургундар быйылгы жылдын Наурыз айынан баштап асыл буюмдарын кайтарып ала алмай жүр. Фортуна СК деп аталатын облустагы белгилүү ломбардтагылар басында алтындан жасалган заттарыңызды кери кайтарып беремиз. Тек күтө туруңуздар деп шигирип келген. Кийин ашекей буюмдарды орулар колдо этти деп түшүндүрүп, тургундарды тагы күттүргөн. 4 алтыным болгон, бирөөн сатып алдым, үчөөсү сонда калды. Ай сайын кредит төлөп отурдук. Бардан төлөгөндө 7 мыңдан. Сураксыз ал тургундар оротсуз деп сылтауыраткан ломбард акыры жумусун мүлдөм токтотканын айтады. Ал халык 45 000 теңге туратын алтын заттарыбызды небары 15 000 теңгеге багалаган орунду энди кайдан издеримизди де билмейбиз дейди. Осы ғимараттың ішінде орналасқан ломбардтың ұры түскен кезінде бірде бір бейне камерасы да тіпті күзет қызметі де болмаған. Сөздерінше, мұны алтын сақтайтын орынның иесі қажетсінбепті. Ал ұрылардың сақ қимылдағанын жалға берген ғимараттың дүкен иесі де айтып отыр. Не заплатил там даже. Ломбард кожайыны болган жайттан кейін мағанда жалғалу құнын төлеме жоғалып кетті. Бұған дейін мен оларға ғимараттың камералармен бақыланбайтынын айтқанмын. Ал маған ұрылар ғимараттың ішін жатқа білетіндігі ұнамай тұр. Ал Фортуна СК серіктестігінің атқарушы директоры Владимир Ломакин камераға түсіндіруден бас тартты. Тек бізде зардап шегушіміз деп қысқа қайырды. Ал құқық қорғаушылардың сөзінше ломбард қожайындарының сақтандыруы болмаған тұрғындарға тек сот арқылы қайтаруға мүмкіндік бар дейді. Ал кінәлі адам табылмауына байланысты 5 миллиондық ұрлық туралы қылмыстығыз 2 мамырдан бастап уақытша тоқтатылған. Ломбард қожайындары болса, біз олардың бұйымдарын баға қойып сатып алғанбыз деп қайтарудан бас тартатынын айтып отыр. Руслан Құсайынов, Қуанар Абдрахманов, Информбюро, 31 арна, солтүстік Қазақстан облысы.